Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз тыңдарман, назарларыңызға ертең 16 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Романтикалық қарым-қатынасты бастауға, сезімдеріңізді мойындатуға, болашақ жоспарларыңыз туралы ашық әңгімелерге қолайлы күн. Шыдамдылық пен еңбек бәрін тақтайды. Бүгін жақсы жағдайда боласыз, сондықтан жұмыста бәрі өте жақсы болады. Өзімшілдігіңізді бәсеңдететін кез келді. Бүгін сыйлық сатып алуға керемет күн. Егіздер қызғаныштың алдында өзін төмен түсірмеу керек. Қатал шешімдерден аулақ болыңыз, оларды тез қабылдамаңыз. Бүгінгі таңда жеке мәселелерді шешу сәтті болады. Мұқият болуыңыз керек. Ақшаның маңыздылығын асыра бағаламаңыз. Мүмкін сіз басқа бақыт туралы ұмытып бара жатқан шығарсыз. Егер сіз өзіңіздің идеяңызды ақымақтық деп санасаңыз, кейін күлкілі болып көрінбеу үшін бұл сезімді елемеңіз. Егер шешім қабылдау қиын болса, күткен дұрыс. Егер бикештер мүмкіндікті жіберіп алмаса, онда бүгін олар әріптестерінің құрметіне ие бола алады. Күннің барлық жаңалықтарын бикештер тыныш қабылдауы керек. Адамдар бүгін бере алмағаннан көп нәрсені күтеді. Бүгінгі күні таразы біледі, жеңіл желпі қарым-қатынасқа итермелеуі мүмкін. Ол өзара қуаныша келеді. Ең бастысы серіктестікте басынан бастап адал болу. Ата-анаңызға қоңырау шалыңыз. Жұмыс орныңызды тазартуға аз да болса уақыт жұмсаңыз. Бүгін ештеңеге ақша салудың қажеті жоқ. Өзіңізді жаңа бизнесте сынап көріңіз. Ол сәтті болуы мүмкін. Күндізгі уақытта ең маңызды міндеттеріңізді шешетіндей етіп жоспар құруыңыз керек. Бүгін күні бойы жасыл толқын үстінде боласыз. Өмірге алысты болжай алатын жоспар құра аласыз. Ең бастысы шындыққа жанасу керек. Неге ұзақ уақыт бойы ойлану керек? Я деп жауап беріңіз. Су құйғыш үшін ескі уәделерді еске алу үшін тамаша күн. Егер сіз өзіңізді тілек айтуды дәстүрге айналдыратын жерде тапсаңыз, мысалы фонтанға тиындылық тұру керек болса, міндетті түрде орындаңыз. Өзіңізді жиі еркелетуді бүгіннен бастаңыз. Ұзақ сапарларды жоспарлауға жақсы уақыт. 16 қаңтарға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Народное радиода «Жұлдыз жорамал».